Сондай-ақ Төлешовтің ісіне қатысты азаматтық белсенділер де өз ұстанымын айтты. Бәріміз білеміз, қандай мынандай айтады ғой, цветная революция, қалай оның бәрі істелінеді. Өйткені криминалдық топ арқылы ақша бөлінеді де, маргиналдық адамдарға сол ақшаны беріп қояды да, содан бәрі протестті жоғары көрсетеді деп сценарийлер бәр жерде бірдей болып отыр. А бірақ бірінші мақсаты биліктің несін ұстап алып, сол билікті конституциялық айтамыз ғой, өзгерту, біздің конституция өзгерту, сондай мақсат қойып отырған. Бірақ шынан айтып кету керек, біздің құқықтар органдар өзі профессионалды түрде, эффективтік түрде жұмыстарын өткізіп, осының бәрін шектеу қойып, қазір өзінің жұмыстарын атқарып жатыр. Құқық органдарының хабарлары бойынша қазір мемлекетімізде осындай қылмыстық топ, оны ол қылмыстық топтың басында белгілі кәсіпкер Төлешовтің осындай іс-әрекеттеріне қатысты енді бұл бәрімізді таңғалдырып отыр. Көп жылдардан бері бұл кісі осындай бір жағынан белгілі кәсіпкер болғанмен, бірақ та осындай мемлекетке қарсы жасап жатқан іс-әрекеттері әрине бұл өзінің жауабын табады деймін құқық органдардан. Біз азаматтар ретінде еліміздің тыныштығын қалаймыз.